ләху исмін уәлә, сосын ләм яхтус ләху исмін уәлә сифат. Сондықтан оларға қандай да бір есім сипат пайда болмады. Ләм язәл алимен би ғилмихи, Алла тағала іліммен ежелден білуші. Ол еш кейіннен біле бастады деп айтылмайды, ежелден білді. Сондықтан имам Тахауи рахимахулла не дейді? Халақал халқа би ғилмихи, жаратылысты Алла тағала ілімімен жаратты дейді. Алла құдіретімен жаратады. Неге онда іліммен жаратты деп жатыр? Яғни бізді жаратпай тұрғанда Алла тағала іліммен біздің не болатынымыз, кім болатынымыз, не істейтіндігімізді білген. Сөйтіп бізді жаратқан кезде сол білген нәрсесін бізге берді. Біз сонымен жүреміз. Сондықтан имам Тахауи бұл нәрседе үлкен нәрсені айтып кетті. Алла тағала жаратылысты іліммен жаратты. Я, ал имам Тахауи айтады, қалақал халқа берген Алла тағала жаратылысты іліммен жаратты. Абай атамыз жаратқан адамзатты махаббатпен дейді. Кейін бір дәрісінің соңында сіздерден сұрайым. Бұның сыры неде? Неге олай қолданды? Біреу ілім. Абай да Тахауи да білді, Алла құдіретімен жарататындығын. Бірақ неге біреу махаббат сөзін қолданды, біреу ғылым сөзін қолданды? Дайындалып жүріңіздер, сіздерге сұрақ. Емтихан. Уәл ғилму сифатун фил әзәл. Ал Алла тағаланың ілім деген сипаты ол ежелден бар сипат. Сондықтан біз жаңа түсініңіздер, Алла тағала орта жолдан сипатталмайды. Уа қадиран би құдратихи. Алла тағала өзінің құдіретімен құдіретті. Уәл құдрат, ал құдірет сипаты ол Алланың ежелден бар сипат. Сондықтан мынау әлем жаратылған кезде барып Алла тағала жаратушы болды деп айтылмайды. Әлемді жаратпай тұрғанда жаратушы еді. Ал енді сол бүгінгі таңдағы өздерін салаф салихпыз деп есептейтіндер, бұл әлем жаратылмай тұрған кезде Алла тағала бір нәрсені жаратты дейді. Сөйтіп оны жоқ қып жерде мынау әлемді жаратты дейді. Біз содан кейін оны халық деп таныдық дейді. Жақсы. А мынау болмай тұрғанда ше? Міне осы тұста бұлар қателеседі. Егер мынадан алдын бір нәрсе болды десең, бұл нәрседен алдын тағы бір нәрсе болды деген нәрсе шығады. Сондықтан имам Абу Ханифа, имам Тахауи, имам Матруди ақида мектебінде Алла тағала еш нәрсе жоқ кезде жаратушы болды, еш нәрсе жоқ кезде рызық беруші болды. Ләху мағна рубия уәлә марбуб дейді. Сондықтан имам Тахауи не дейді? Ол Раб деп танитын ешкім болмаған кезде құдай еді дейді. Я Раб деп айтатын ешкім болмаған кезде ол құдай еді, Раб еді. Ол біз жаратылғаннан кейін барып, «Я Раб» деп біз танығаннан кейін барып, құдай болды деп айтылмайды. Әлем болмаған кезде ол Алла тағала болды.